Assalamu alaikum kürmetli körermender, arnamızga hoş geldinizdere. Kudreti şeksiz Allah Tağala, her kimge köter alatın sınaq beruşe. Her adam basına tüken kıyındık arkala, şındalıp jaksılıkka jetkenin kalauşe. Bu sözümüzden astarın, bugünge aytkalı oturgan keremet oqiğadan tüsine alasızdar. Paydala, körülüm bolsun. 21-ci asır. YouTube'dan akşa tabudun kırsırın bilginiz geled. Бірақ сізге үйрететін ешкім жоқ. Ендеше біз сіздерге арнап онлайн курс ұйымдастырамыз. Қатысыңыз келсе, төмендегі көрсетілген нөміріне хабарласыңыздар. Сіз де өзгелер ұқсап, дәл мындай YouTube-тан табысқа жете аласыздар. Бұл ғажап пен сұмдық арнасының жеткен жетістігі. Әрине, біреулер үшін көп емес шығар, бірақ студенттер үшін, жастар үшін бұл қол жетпес дүние емес пе? Ендеше сіздерді төмендегі көрсетілген WhatsApp нөмірі арқылы күтеміз. Біздің YouTube-тен қалай ақша табуға болады тақырыбындағы 5 сабақтық онлайн курсына қатысыңдар. Бір жігіт пен лесті әйел ең алғаш жолыққандарында өздерін тағдыр жолықтырғандарын түсінген еді. Тіптен екеуінің өмірге деген көзқарастары бірдей болатын. Табиғат аясына қыдырғанда ұнататын олар ұл қыздарын ертіп же серуендейтін. Брет пен Элестің балалары тез тіл табысып, олар үлкен отбасына айналған. Бірақ олар әлі некелерін қиып үйленбеген еді. Орта жолдан жолыққан ғашықтардың махаббаттары ұласып, тіптен үйлену тойларын жасауды жоспарлай бастаған. Тек олар табан астынан күтпеген бақытсыздыққа, қиындыққа ұшыраған еді. Әдетінше табиғат аясынан қыдырып келе жатқан тұста пикаптың дөңгелегі жарылып, көлікті жүргізіп келе жатқан лесті әйел рөлге ие бола алмай апатқа ұшырайды. Құдай сақта, бартта отырған балаларға ештеңе болмаған, ал Брет болса оң қолын сындырып алады. Ең ауыры, лесті әйелдің өзі бел омыртқасын сындырып алған. Осынау жарақатының салдарынан лесті әйел өмір бойы мүгедектер арбасына таңылып шыға келген. Уақыт өте келе лесті әйел өзінің басына түскен қиыншылыққа көніп, Бретке, мен енді сені ұстамаймын. Өзіңе дені сау әйел тауып алуыңа қарсы емеспін, тілектеспін дейді. Бірақ махаббатына берік Брет, лесті әйелге деген махаббатын дәлелдеп ақыры екеуі жол апатынан кейін бір жылдан соң үйленіп некелерін қиған. Бірақ оқиға қиыншылық бұнымен бітпейді. Үйлену оңай, үй болу қиын демекші, мүгедек әйелге үйленген жігіттің жағдайы күрделене түскен. Табиғатты серуендеуді ұнататын олар бұл әдеттерін жалғастыра білген. Дегенмен әйел арбасымен табиғат аясында еш жүре алмаған, тіптен жаңбырлы күні батпаққа құлап та қалған. Әйелінің осыншалықты қиналып жүргенін көрген Брет үн-түнсіз қарап отыра алмай, сол күннен бастап бос уақытының барлығын гаражда өткізетін болыпты. Бастапқыда өзге түгіл әйелді гараждан шықпай не істеп жүргенін түсінбей қойған. Бренттің өзі де ашылып ештеңе айтпай қояды. Негізінде Брент жігіт зейнетке шыққан әскери адам болатын. Дегенмен әйел үшін ол бұрын соңды ешкім жасамаған мүгедектерге арналған ерекше арба жасап шығарады. Арбаның ерекшелігі сол, табиғат аясында кез келген жағдайда жүре береді. Брент дөңгелектердің орнына шынжырлы орамал қойған, бәрін әдемілеп үйлестірген. Бренчігіт бұл арбасына таңы арба деп ат қойыпты. Бұл уақытқа дейін ешкім бұндай арба жасамаған екен. Шындығында төкпен жүретін таңы арба кез келген бақтан, судан еш қиналмай өте береді. Нағыз мүгедектерге арналған таптырмас арба. Әйелі Леста кеуінің жасаған осынау сыйлығын үлкен қуанышпен қабыл алған. Кейін мүгедек болып қалған әскери жолдастары Брентке хабарласып, таңғарба жасап беруін өтінеді. Әрине, Брет еш ақша алмастан бірнеше достарына жасап берген. Кейін ақырында өзгелерден тапсырыс ала бастайды. Осылай бара-бара әйел екеуі арнайы мүгедектерге арналған арба жасайтын үлкен компания ашып алады. Брет жасаған таңғарба Брентке айналып, қымбат болса да әлем бойынша 1 миллионға жуық адамдар тапсырыс берген. Міне қараңызшы, егер әйелі осындай қиын жағдайға түспегенде, Брент еш уақытта таң қарба жасамас еді. Бастарына түскен қиыншылықты жақсылыққа пайдалана білген олар, қазіргі таңда миллиондаған мүгедек адамдардың алғысына бөленіп отыр. Бұл оқиға баршамызға үлкен үлгі болуы тиіс. Басымызға қандай қиыншылық түссе де, еш мойымай, жақсылыққа ұмтылып жүруіміз керек. Сәл қиындыққа бола өмірден түңіліп, жеңіле берсек,
Onda denimiz sau bolsa da ömirde eş nerse öndire almasımız anı. Дәл осы оқиғада бірінші жігіт лесті әйел мүгедек болып қалды деп, одан бас тартып басқа дені сау әйелге үйленуіне болатын еді. Бірақ ол махаббатына адал екенін танытып, мүгедек болса да лесті әйелге үйленді. Бұл үлкен ерлік. Екіншіден бірінші жігіт бастарына түскен қиыншылықты мойындап қана қоймай, содан шығатын жолды да қарастыра білген. Ақыры Алла қалап, осынау қиыншылықтары себепкер болып, үлкен жетістікке жеткен. Әрі өзге мүгедектердің де қажетіне жарай алған. Сүнген адамға бұл оқиға нағыз ғажап оқиға. Сіздермен болған ғажаппен сомдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.